9 алтын, 10 күміс, 10 қола медаль. Жерлестеріміз Абу-Даби қаласында өткен жиу-житсу бойынша әлем чемпионатында осындай қомақты жүлдеге қол жеткізді. Жылда өтетін сайысқа 100-ден астам елдің ең үздік спортшылары қатысқан. Жарыс қорытындысы бойынша ұлттық құрама үздік бестіктің ішіне енді. Жалпы бразилиялық жекпе-жек түрі қазір елімізде кеңінен етек жаюда. Әсіресе оған оқушылар мен жастар үшін қызығушылық танытып тіпті. Қазірдің өзінде Қазақстанда 10-нан аса жиу-житсу клубтар мен академиялар бар. Бұл жөнінде бүгін орталық коммуникациялар брифингінде Jiu-Jitsu Federasyonu'nun vice-prezidenti Armanjan Ruzakhonov mälimdedi. Onun aytuunsha jerlestirimiz jetken jetistiklerine tokmelisip otirgan jok. Kishkine demalistan keyin qayta qizu dayındıkka kirispek. Нам надо определиться с ребятами. Алдымен ұлттық құраманы анықтап, тағы бір дайындықты пысықтап алмақпыз. Кейін Біріккен Араб Әмірлігінде өтетін тағы бір ірі турнирге кетеміз. Болашақта джиу-джитсу Азия ойындар қатарына қосылады деген болжам бар. Егер осындай бола қалса, ел намысын қорғайтын жігіттеріміздің бар екенін айтқым келеді.